Армыстар Карашанак телеарнасынын көрөрмендери эфирде апталык шолу сөзсүзгөндө мен Өтепберген Серикұлы. 2018 жылы 12 сәуір күні Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын жарияланғанына бір жыл толуына орай рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыруда ауданық жұмысшы тобы аудандық бұқаралық ақпарат құралдарының қатысуымен баспасөз мәслихатын өткізді. Басқосуды ұйымдастырушы аудандық ішкі саясат бөлімі. Баспасөз мәслихатына рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыруда кіші бағдарламаға жауапты тұлғалар баяндама жасады. Тәрбие және білім кіші бағдарламасы бойынша аудандық білім беру бөлімінің әдістемелік кабинет меңгерушісі Ләззат Жолбатырова, рухани қазына кіші бағдарламасының жетекшісі, аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Алпамыс Көшкенбаев, атамекен кіші бағдарламаның жетекшісі, аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурс орталығының басшысы Толқын Ахметова баяндама жасады. Салихалы пікір, келелі ой және батыл шешімдерге құрылған маңызды құжат. Еліміз тәуелсіздік алғалы бері елімізде саяси және экономикалық реформаларда бірталай жақсы жетістіктерге жетті. Енді осы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында адами құндылықтар, рухани қазына, жастарды тәрбиелеу, олардың бойында жаңа патриотизм, рухын сіңіру бағытында жұмыстар қолға алынып отыр қазіргі уақытта. Енді осы мақала жарияланғаннан бері Бөрлі ауданында қандай жұмыстар атқарылды және алға қойған жоспарларымыз қандай, осымен бөлісу жөнінде бүгін баспасөз мәслихатын өткізіп отырмыз. Бүгінгі баспасөз мәслихатына Бөрлі ауданында рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыруға жауапты, соның ішінде төрт кіші бағдарлама бар, өздеріңіз білесіз. Осы бағдарламаларға жауапты тұлғалар шақырылып отыр, сонымен қатар жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері шақырылды. Шараның мақсаты елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласынан туындайтын міндеттерді іске асыруда Бөрлі ауданында жыл бойы атқарылған жұмыстар қорытындыланып, алда жүзеге асатын шаруалар пысықталды. Жалпы рухани қазына кіші бағдарламасы бойынша жоспарлы жұмыстар өткен 2017 жылы атқарылды. Оның ішінде ірі көлемде іс-шараларымызды айтып өтетін болсақ, бұл ауданымыздың жастарынан құрылған туған жерге тағзым атты штабы ауданымыздағы қасиетті киелі жерлерді аралап, өздерінің сол іс-сапарлары бойынша видеоролик түсірді және де бұл шараның ең біз үшін, жалпы еліміздің тарихы үшін маңызды тұсы, бұл Өспен ауылында орналасқан Айшуа ханның ұрпағы Аспандияр Сұлтан туралы бейіті табылып, құлпытастары жаңартылып, және де ол бейітті қоршау жұмыстары атқарылды. Және де көптеген осы Бөрлі ауданында орналасқан құлпытастарды оқып, зерттеу бағытында жұмыстар бұл штаппен жүргізіліп жатыр. Қазір күн жылынған соң бұл жұмыстар ары қарай жалғасатын болады. Жалпы мына туған жерге тағзым атты тағзым штабының өткен жылғы қорытынды жұмысы ретінде Аманат деректі фильмі түсіріліп, қазір әлеуметтік желілерде YouTube желісіне салынды. Сонымен қатар бағдарлама аясында қасиетті Қазақстан бағыты бойынша аудан оқушыларын каникул кезінде қасиетті жерлерге саяхат жасады. Қаламызда білім беру саласында өлкетану жұмыстарын жүргізіп, тарихи ескерткіштер қалпына келтіру алдағы күннің еншісінде. Сонымен қатар ауданымыздағы орналасқан этномәдени бірлестіктермен бірге отырып, көршілес Ресей мемлекетінде қазақ мәдениетінің бүгінгі күнгі жетістігін көрсету бағытындағы жұмыстар атқарылуда. Илек ауданында бірнеше мәдени іс-шара ұйымдастырылды. Енді осы алдағы уақытта сәуір айының аяғында деп жоспарлап отыр, Орынбор қаласында Ақжайық елі мәдениет маржаны атты мәдени шарамыз жоспарланып отыр. Күні кеше ғана аудан әкімінің орынбасары Еркеұлан Нұрединұлы бастап біздер Орынбор қаласына барып өткізілетін орын сол Орынбор қаласында қазақ диаспорасының өкілдерімен кездесіп және де Орынбор қаласының әкімшілігімен кездесіп келіссөздер жүргізіп келдік. Келісім бар, енді қазіргі уақытта дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Ол жөнінде қосымша бұқаралық ақпарат құралдарына айтатын боламыз. Және де осы рухани қазына кіші бағдарламасының аясында осы биылғы жылы
мындай шағын жыр жазамын жүрегімнен атты кітапша шыққан болатын. Бөрлі ауданының энциклопедиясы атты кітап шығару жоспарлануда. Тағы бір шара алдағы күндері қаламызда адам көп шоғырланатын жерлерге қызмет көрсету, сауда үйі, аурухана тәрізді 6 жерге кітап алмасу атты шара ұйымдастырылмақшы. Яғни кез келген адамға кітапты тегін алып оқуға арналған бұрышы сақталмақшы. Рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласының тәрбие және білім кіші бағдарламасы бойынша аудандық білім беру бөлімінің бір жыл бойы атқарылған жұмыс жоспары құрылып, жауапты мамандар бекітіліп, ай апта күн сайын жүйелі жұмыстар жүргізіліп жатылғаны баян етілді. Осы кіші бағдарламаны жүзеге асыру бізде қазіргі таңда үш бағытта жүргізіледі. Жүйелі жұмыстар, көптеген жұмыстар атқарылуда. Ай сайын, апта сайын, күн сайын жоспар бойынша жұмыстар жүргізілуде. Мен осы жерде осы үш бағыт бойынша оқушылармен, ата-аналармен және ұстаздармен жүргізілген бір жылдық тарихы бар осы рухани жаңғыру бағдарламасының бүгінгі күні ұлттық сананы қалыптастыру бағытындағы оң нәтижесін көрсетіп жатқан жұмыстарға тоқталғым келіп отыр. Оқушылармен жүргізілген жұмыстар болса, бұл жаңағы біздің мектептеріміздегі Назарбаев зияткерлік мектебінің жобаларының енгізілуі, рухани жаңғыру бағдарламасымен байланысты бұл 100 кітап, 100 ән және 28 ілмек жобалары қазіргі таңда барлық мектептерге дәстүрге айналып жүзеге асырылуда. 100 кітап, 100 ән жобаларына тоқталып кететін болсақ, бұл әр мектептің бір сыныбы оқу жылының басында, қыркүйек айында жаңағы 100 кітап жобасы негізінде 100 кітапты белгілейді. Сол 100 кітапты оқу жылы бойы жаңағы сол кітаптармен танысып оқып шығу керек. Оқу жылын соңында сол 100 кітап акциясын қорытындылау жұмыстар жүргізіледі. Сонымен қатар 100 ән жобасы да бір сыныпқа беріледі. Жыл бойы бір сынып сол 100 әнді жаттап, жатқа айтып, жыл соңында үлкен концерттік бағдарламалар беріледі. 2016 жылдан бастап аудан мектептерінде мұражайлар ашу жұмыстары басталды. Қазіргі таңда біздің мақтанып айтатындай жағдайымыз 21 мектепте мұражайымыз бар. Батыс Қазақстан облысы бойынша алғаш болып жас туристер станциясынан жанынан мұражай тану бөлімі ашылды. Мектеп мұражайының жұмысының тәжірибесі қаңтар айында республика көлемінде таратылды. Енді мамыр айында алдағы уақытта Қазан қаласында халықаралық конференцияға қатысып, осы мұражай жұмыстары біздің халықаралық деңгейде таратылатын болады. Сонымен қатар өткен ғылыми жоба байқауында оқушылар туған өлкенің тарихын зерттеп, өздерінің еңбектерін жазған жұмыстарын қорғады. Байқау қорытындысы бойынша «Менің өлкем» әйгілі атты 3D картасын жасау тамыз қыркүйек айларында жоспарлануда. 129 оқушы ата-анасының көмегімен Қазақстанның киелі жерлеріне саяхат жасап келді. Ендігі екінші бағытымыз бұл ата-аналармен жасалған жұмыстар. Бұл бағытта мектептерде әжелер клубы ашылуда. Қазіргі таңда Ақсай қаласының 7-ші мектебінің және Бөрлі номер 1-ші Григорьев мектептерінің әжелер клубтарының жұмыстарын тәжірибесі аудан мектептеріне таратылуда. Ақсай қаласының 5-ші мектебінде тұрақты түрде әкелер клубының жұмысы жүйелі түрде жүргізілуде. Бұл әкелер клубының жұмысы жыл сайын сәуір айында әкелер конференциясымен қорытындыланады. Сонымен қатар жас қыздарымызға ұлттық тәрбие беру мақсатында қазіргі таңда 2015 жылдан бастап барлық мектептерде қыздар клубы жұмыс жасауда. Брифинг барысында өзінің туған өлкесіне немесе қызмет жасап жатқан жеріне жақсылық игі іс жасауға шақырылған жұмыстарды атап өтілді. Олар Ақсай қаласындағы Азия Глобал Сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің және белсенді тұрғындардың қолдауымен 1 миллион теңгеден асатын қаражат жұмсалып, балаларға арналған спорт және ойын алаңдары салынған. Кәсіпкерлер мен еріктілер одан әрі ынталандыру және құлшыныстарын арттыру мақсатында 2018 жылдың соңында жомарт жүрек шарасын үлкен өткізу жоспарлануда. Әлеуметтік бастамалар картасына жалпы құны 302 миллион 476 500 теңге болатын 10 жоба облысқа ұсынылды. Ақсай қаласындағы Наурыз саябағын абаттандыру бойынша жұмыстар жасалмақ. Аудандық ішкі саясат бөлімінің басшысы Ақмарал Исмағұлова әрбір қоғамның еліміздің дамуы үшін қоғамның рухани болуы маңызды екенін айтып, атқарылған іс-шараларды жыл бойы халыққа насихаттаушы бақ өкілдеріне алғыстарын білдірді. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы.
Қала тазалығы қазіргі таңда басты назарда екені мәлім. Ауданық әкімдікте аудан әкімінің орынбасары Жаңабай Қаналиннің төрағалымен жиын болып өтті. Күн тәртібінде көтерілген мәселе қаланың тазалық жайы. Жиынды жүргізген Ақсай қаласының әкімі Амангелді Тоғызбаев мәселе басшы адамдарға ортақ екенін айтты. Қоғамдық орындар мен аулалар демалатын орындардың тазалығы және абаттандыру мәселелерін талқылау мақсатында өткен жиынға мекеме мен кәсіпорын басшылары шақырылды. Бүгінде қала тазалығы көптің көмегімен атқарылып жүр. Осы мақсатта жылдағы дәстүрге енген сенбіліктер алдағы сенбі күні басталмақ. Қала басшысының айтуынша, сәуір айының 21-нен жалпы халықтық сенбіліктер басталады. Бұдан кейінгі 28-ші сәуір, 5-ші және 12-ші мамырда жүзеге асырылады. Біздер мына участковыйлармен бірге роботыменен қаланың әкімат жыққа бәріміз шығып, былтырға бөлінген жерлеріңіз бар ғой, қай көшені қай организация тазартатын, соның бәрі график қалады ғой, солай Амангелді кіреміз де. Сол былтырға өзіміздің тазартқан көшелердің бәрі биыл график бойынша солай қалады. Субботы күні бәрін түгелдей жұмысқа шығуларың керек. Енді техника жағын обеспечить етуге қаланың акимат пен ЖКХ оның бәрін обеспечить етеді. Техника жағы тиейтін, машина, трактор қалғанның бәрін. Қала орталығы мен қоғамдық орындарды таза ұстау әрбір тұрғынның міндеті дегенмен де бүгінде бұл шаруаларға мекеме мен кәсіпорындарға да жүктеліп отыр. Әр мекемеге белгілі бір аумақ беріліп, сенбі күндері мекеме ұжымыз сенбілікке шығады. Әр ұжымға бірнеше жыл қатарынан аумақ бекітіліп келе жатыр. БТИ Маслихат Нұралтан. От улицы Дружбы народов до улицы Крылос села Азатал. ТПО БИВИ. 4, 5, 10 микрорайоны. Там ТСК, которые в этих микрорайонах располагаются, затем СЭС и экология, улица Молодежная, ПСП Серий, улица Новорос-1, управление государственных доходов и центр занятости. Тазарту барысында кездесетін кедергілер аз емес, тұрғындар арасында әлі күнге дейін белсенділіктің аз болуы, сенбілікке немқұрайлы қарайды. Қолайлы өмір сүру үшін тазалықты сақтап, атсалысу билікте емес, бұқараны ойланту қажеттігі, жұртшылықты сенбілікке тарту жайы қозғалды. Бұл мәселе кәсіпорын басшыларында ойландырады. Қала тазалығы ластамайтын жерде сақталу керек. Күйде күл қоқыстан арылтқан жерге тұрғындардың қайтадан қоқыс тастап, еңбекті еш қылатындары айтылды. Я убираю его, будьте добро, проверяйте. Жиында алда өткізілетін сенбілікке қатысты сауалдар қойылды. Күл қоқыс дейтін көліктермен қамтамасыз ету жайы да сөз болды. Тазалық баршаға ортақ дегенменде сол ортақ істің бел ортасында мекеме мен кәсіпорын ұжымы жүреді. Тұрғындарда енжар қарамай атсалысса, сенбілік қала халқы үшін жасалып жатқан түсінсе, қаламыз көркейе берері анық. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы. Сәуір айының 15-ші жұлдызы қозы мен баяндай ғашық жандардың құрметіне махаббат күні деп бекітілген болатын. Бұл күнді қазақ жастары соңғы жылдары атап өтіп, 14-ші ақпанда тойлап жүрген мерекенің орнын басады деп қуанып келеді. Жыл сайын осы айда өткізілетін бозбала мен бойжеткен аудандық байқауы биылғы жылда жалғасын тапты. Қазақ жастары өзге ұлт өкілдерімен қатар 14-ші ақпан махаббат күнін тойлап бір-бірлеріне сыйлық жасап жүрді. Әлі күнге дейін бұл үрдіс жоғалған жоқ. Бір қуанарлығы соңғы жылдары сәуір айында тойланатын қозы көрпеш баян сұлу күні, яғни ғашықтар мерекесі кең көлемде аталып жүр. Соның бір дәлелі ауданымызда дәстүрлі түрде өткізілетін бозбала мен бойжеткен байқауы. Әр ауылдық округтан қаладан белсенді жастар жұп болып өнер көрсетеді. Биылғы жылда байқаудың шарттары алдыңғы жылдармен ұқсас, тек биыл жас мамандар қатысып отыр. Олардың ішінде ұстаздар, мемлекеттік қызметкерлер, мәдениет саласында еңбек ететін жастар бар. Бұл шараны аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталық ұйымдастырып, бұл байқаудың осы жылы өзгерістерін орталықтың әдіскерлері таныстырып өтті. 7 жұп қатыспақ осы бүгінгі сайысқа. Округтерден бар, жалпы осы мектептің қала мектептерінен. 5 турдан тұрады. Яғни осы қатысушылар өздерін таныстырады, бойындағы өнерін көрсетеді, сонымен бірге салт-дәстүрлерден сұрақ-жауап ретінде алатын боламыз, салт-дәстүрлерімізді еске түсіріп, одан кейін қыздарымыздың икемділігін аңғару мақсатында қыздарымызға нан жаю,
яғни қамыр жайу деп жатамыз. Одан кейін жігіттерімізге күш сынасу, күшін білу үшін, яғни олардың қаншалықты күштілігін, ептілігін байқау мақсатында гір көтеру сайыстары тұр. Және ең соңғы бөлімі қыздарға әсемдік жарасады деп келетін бөлімде қыздарымыз өздерінің кешкі сән үлгілерін көрсете отырып, соған біздің ұлттық нақышты ендіре отырып көрсетеді бүгінгі сайыста. Қалалық мектептер мен ауылдық округта түрлі салада қызмет ететін жастар бұл күні үздік атануға тырысты. Бар өнерлерін жиналған көрермен мен әділ қазылар алдында көрсетті. Жастардың өнерін ауданымызға танымал білім, мәдениет, спорт саласында жемісті еңбек етіп келе жатырған жандар бағалады. Сахнада өз өнерімен ерекшеленген жастар түрлі әндер мен билерін орындап жатты. Осы маңды жадыр атыр, жүрсін қой сүйкіл құрап. Жаңал емес, жүмбет емес, ақсайымның бір бағы. Біздің кеуіміз қолыш тасып, қыныр айым арала. Жалаңайып кешейік, екеумізде мағабатпен қондық бір әдесейік. Ерке жанбай қазағымның, әзір мене жігітем. Ей қарында соза бермей, бірден іске көшейік. Ей қарында соза бермей, бірден іске көшейік. Байқауға қатысып жатырған жұптарда осындай шаралардың жиі өтіп тұрғаны жастардың басын қосып қана қоймай, ауылдық жерде өнермен көрінбей жүрген жастарды сахнаға, көпшілік алдына шығуына мүмкіндік береді дейді. Жалпы қазақ қызының бойынан, ер жігіттің бойынан табылу керек қасиеттерді атап өткенді жөн санапты. Қыз бала жалпы қыз қылығымен дейді ғой. Нәзік, сондай ибалы, жан-жақты болу керек деп ойлаймын. Бір шет қатысты. Менің ойымша ол балалар салмақты, ақылды, сосын жаңағы парасатты болып келуі тиіс деймін. Спорт жағына да белсенділік таныту керек деп ойлаймын. Бұл сайысқа екінші рет қатысып тұрмын уже аудандық деңгейде. Байқаудың қорытындысы бойынша Ақсу ауылдық округінен келген жұп жас мамандары Абдулин Бағдат пен Бисекешова Бекзат бас жүлдеге ие болды. Қалған қатысушылар жүлделі орындар мен номинацияларға ие болды. Осындай байқаулар көптеп әрі ауқым түрде өтсе, қазақ жастарының басы қосылған өзге ұлттың, өзге елдің махаббат иелерін емес, өзіміздің махаббат кейіпкерлеріне еліктейтін жастардың саны арта түседі деген ойдамыз. Жастарға лайым қозы мен баянның тағдырын емес, махаббатын берсін. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагөжиев, Қарашығанақ телеарнасы. Ауданық әкімдікте аудандық мәслихаттың кезектен тыс 23-ші сессиясы өтті. Күн тәртібінде Бөрлі ауданының Ақсай қаласы және ауылдық округтердің бюджет туралы шешіміне өзгерістер енгізу, ауылдық округінің жергілікті қоғамдастық жиналысының регламентін бекіту және өзге де мәселелер қаралған болатын. Аудандық мәслихаттың кезектен тыс 23-ші сессиясына 10 депутат қатысты. Баршаға мәлім, 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап жергілікті өзін-өзі басқару бюджеті халық саны 2000-нан асатын ауылдық округ деңгейінде, ал 2020 жылдан бастап барлық жерлерде мемлекеттік бюджеттің 4-ші деңгейі ретінде енгізілетін болады. Осыған орай аудандық маңызы бар қала, ауыл, кент және ауылдық округ деңгейінде жергілікті өзін-өзі басқару дербес бюджетін енгізу көзделгені белгілі. 2018 жылдан бастап Ақсай қаласы мен Бөрлі, Пугачев ауылдық округтері 4-ші деңгейлі бюджетке енгізілді. Сондықтан 2018 жылдың 1-ші қаңтарына қордаланған бос қалдықты қайта бөлу жөнінде ұсыныс болды. Аудан әкімі мәслихатқа 2-ші сәуірде ұсыныспен шықты. Внести изменения и дополнения в бюджет города Ақсай, Пугачёва и Бурлинских сельских округов.
Айта кету керек, аудандық мәслихаттың 21-ші сессиясында 462 миллион 479 мың теңгеге Ақсай қаласы мен Бөрлі Пугачев ауылдық округ бюджеті бекітілді. Аталған бюджеттерге өзгерістер мен толықтырулар енгізуге негіз болған себебі сессия назарына ұсынылды. 2018 жылдың басында қордаланған Ақсай қаласы 590 миллион 106 мың теңге, Пугачев ауылдық округіне 58 миллион 864 мың теңге, Бөрлі ауылдық округіне 125 миллион теңге бос қалдық. Жергілікті қауымдастық отырысының қаттамасын негізге ала отырып бөлінді. Соның ішінде Ақсай қаласы бойынша халықтар достығы Чеханенко көшелерін орташа жөндеуге қаржы бөлініп отыр. Так, Бурлинский сельский округ. Текущий ремонт. Бөрлі ауылының Орал достық көшелерінен бастап Пролетар Куспен көшесінен Садовыйға дейінгі Чапаев көшесі ағымдағы жолды жөндеу және жаяу жүргіншілерге арналған жол түзеу, 20 бақылау камерасын орнату, оқушылар тасымалы үшін газель көлігін сатып алу, Жеңіс саябағын абаттандыру, мұсылмандар зиратын қоршау, 30 отбасылық жатақхана құрылысы ауыл ішілік ағымдарды жолдарды жөндеуге жұмсалады. Организация перевозки детей. Пугачев ауылдық округі бойынша оқушылар тасымалын ұйымдастыруға қосымша қаражат Қазақстан Жеңіс достық Ақсай көшелеріне жаяу жүргіншілерге арналған жол салу, Пугачев аралдалы арасындағы тұрғындар жүретін көпірді жөндеу жұмыстарына арналып қаржы бөлініп отыр. Бұдан соң аудандық дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Армат Исанов спорт саласында атқарылған жұмыстарды баян етті. Қазіргі таңда Қарашығанақ спорт кешені толықтай бір жобаның төңірегінде теңгерімге аламыз балансқа. Қарашығанақ спорт кешені толық қосылды деп айталамыз. Қазір бір мезгілде 300 бала жаттығу алаңын өткізеді. Олмен қоса биылғы жылдан бастау алған мемлекеттік қызметшілер арасында Астана қаласының 20 жылдығына орай аудандық іріктеу спартакиадасын бастадық. Ол 4 этапқа бөлдік. Ауданымызда барлығы 133 мемлекеттік қызметкер бар. Әрбір ауылдық округтерге командалар бөліп садық. Оның ішінде соцблок, коммуналдық блок, аппарат, қала аппараты ауыл округтерін бөліп садық. Өкінішке орай кейбір бөлім басшылары бар, кейбір әріптестеріміз спартакиада қатыспай жатыр, шынын айту керек. А кейбір ауыл әкімдері бар, қалмай өздері біраз жасқа келіп қалса да осы спартакиадамыздан қалмай қатысып жатыр. Сол құрметті әріптестер, сол спартакиаданы қолдап, соған қатысуларын сұралады. Ертең 14-інде 3-ші этабымыз өтеді. Сонымен қатар, биылғы кезде өзі Ақжайық Премьер Лигасының ойындары Фурман көшесінде орналасқан Ақжайық стадионының істен шығуына байланысты газонның гүлзарының Бөрлі ауданы әкімінің қолдауымен пока Атаян стадионындағы газон шыққанша Ақжайық командасының ойынын 1-ші июньге дейін біздерге берді. Ертеңгі ойын Ордабасымен ойнаймыз, 20-сында 18-інде Атыраумен ойнаймыз, осының аяғында 28-інде Шахтермен ойнаймыз. Бұл үлкен Бөрлі ауданының халқы үшін бір үлкен бір жеңіс. Осыдан 5 жыл бұрын Фокта болған жоқ, ол жерде іштеңе де болған жоқ. Енді Фок салынғаннан кейін Ақжайық Премьер Лига командасы біздің Бөрлі ауданымызда ойнау үшін бізде үлкен қуаныш. Сонымен қатар Қазақстан чемпионатын өткізгелі тұрмыз осы Қарашығанақ спорт кешенінде. Үлкен республикалық халықаралық турнирларды өткізгелі тұрмыз. Сессия барысында Жарсуат, Кеңтөбек, Киров, Приурал, Пугачев ауылдарының нақты жайғастыру жобасымен біріктірілген бас жоспары талқыланды. Бөрлі аудандық мәслихатының кейбір шешімдерінің күші жойылған туралы шешім шығарылды. Аудандық мәслихаттың кезекті 23-ші сессиясы ұйымдастыру мәселелерін қарастыра келе, алда болатын кезекті сессияның күн тәртібіне қаралатын мәселелерді ұсынып, төраға сайланды. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы. Бастауыш негізгі және жалпы орта білім беру мекемелеріндегі педагогикалық қызметкерлер арасында республикалық үздік педагог 2018 байқауының аудандық кезеңі өткізілді. Байқауға еңбек өтілі 5 жылдан кем болмайтын педагогтар қатысып, өздерінің жан-жақты қырларын көрсеткен болатын. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы. Ұстаздан шәкірт озар деп халқымыз бекер айтпаған. Одағат ұстаз әр баланың көзін ашып, шырағын жағады.
Ұстаз атанадан кейінгі әр баланың жақына, ақылшысы, қорғаны. Ауданымызда педагогтардың өзара тәжірибе алмасуына, шығармашылық ұстаздарды қолдау бағытында көптеген байқаулар, семинарлар өтіп жатады. Жыл мұғалімі, үздік жас маман, үздік сынып жетекшісі деген сынды байқаулар жиі жалғасын тауып келеді. Республикалық үздік педагог сырттай байқауы биылғы жылы ауданымызда ашық түрде өткізіліп, барлық қатысушылар көпшілік алдында сынға түсті. Бірінші кезеңнен іріктеліп шыққан 12 педагог 4 кезең бойынша сынға түсті. Бүгін біздің Бөрлі ауданымыздың ұстаздарына үлкен мереке, себебі бүгін республикалық үздік педагог байқауының аудандық кезеңі өтіп жатыр. Бұл республикалық байқау жылда өтетін байқау, бұл байқау сырттай өтеді. Біз Бөрлі ауданында биыл рухани жаңғыру бағдарламасының ұстаздар өзгерістер елшісі жобасы шеңберінде осы байқауды сахна төрінде өткіземіз деген шешім қабылдап, іріктеу кезеңі өткізген болатынбыз. Наурыз айында іріктеу кезеңіне 24 ұстаз қатысып, соның 12 ұстазын екінші кезеңге өтті. Бірінші кезеңде ұстаздар өзінің тәжірибесі туралы портфолио тапсырған болатын. Сол портфолио арқылы өз тәжірибесін көрсетіп, 12 ұстазымыз бүгін сахнада өз шеберлігін көрсетті. Байқау 4 кезеңнен тұрды. Бірінші кезең өзін-өзі таныстыру, екінші кәсіби ұстанымы шығармашылық зертханасын көрсетті, үшіншісі өз өнерін көрсету, және төртінші педагогикалық жағдаяттан шығу. Осы төрт кезең бойынша 12 ұстаздан 4 ұстазымыз жүлделі орындарға ие болды. Және те осы ауданымызда алғаш рет мұғалімдердің мәртебесін көтеру және қолдау мақсатында ақшалай сыйақы беріледі жүлделі орындарға ие болған ұстаздарымызға. Шығармашылық бағытта жұмыс жасайтын ұстаздарды анықтау, олардың кәсіби біліктілігін шыңдау, облыс кезеңге үздік педагогты анықтау үшін ұйымдастырылып отырған байқауға ауылдық мектептер мен қала мектептерінде жұмыс атқарып, өз әріптестері арасында көшбасшы болып жүрген білікті ұстаздар қатысты. Алуан-алуан жүйрік бар, әліне қарай шабады демекші, қатысушылар да өз деңгейлеріне, өз жұмыстарына қарай бағаланып марапатталды. Номинациядан бастап жүлделі орындарға ие болған ұстаздар марапатталды. Байқаудың бас жүлдесін тәжірибелі педагог Ақсай қаласының номері 5-ші жалпы білім беретін орта мектебінің мұғалімі Ақашаева Ләззат Садыққызы жеңіп алды. Үздік педагог 2018 аудандық байқауының жеңімпазы енді облыстық кезеңге сырттай қатысып, ауданымыздың барлық педагогтар атынан сынға түсетін болады. Биылғы жылдағы еңбек өтілім, 25 жыл еңбек өтілім бар. Нөмірі 5-ші жалпы орта білім беретін мектебінің физика және информатика пәнінің мұғалімімін. Жалпы осы байқауға, маған қатысуға өзімнің әріптестерім, шәкірттерімнің үлкен көмегі тиді. Және бүгінгі байқау, үздік педагог 2018 байқауы өз мәресіне жетті. Мен өте қуаныштымын. Қатысқан 12 қатысушының барлығы да үздік педагог екендерін дәлелдеді. Тартысты, тартымды, қызықты, өте жоғары деңгейде өтті бұл байқау. Мен қуаныштымын, және маған осы берген бас жүлденің енді салмағы өте ауыр. Бұл жеңісті мен намысты қолдан бермей, облыс көлемінде, одан әрі республика көлемінде ақтауға тырысамын, және өзіме сенімдімін. Үздіктермен жүйріктер сынға түскен байқау тартысты өтті дейді қатысушылар. Бастысы ұстаз абыройы артып, сол ұстаздардан саналы шәкірттер төлепша берсін дегіміз келеді. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагөжеев, Қарашығанақ телеарнасы. Осы апта осындай жағымды жаңалықтарға толы болды. Келер аптада кездескенше, айымыз жарық, күніміз нұрлы болғай, демалыстарыңыз сәтті өтсін.